Сегің мен әкеңнің аты қазақша айтылып, қазақша жазылу керек. Бұл ұлты қазақ азаматтарына қатыстындеу. Осы орайда облыстық мәдениет басқармасының ұйымдастыруымен Самар ауданында жиын өтті. Өзекті мәселелер талқыланды. Әріптесім Медет Жұмабай тарқатады. Соңғы кезде аты жөнімізді қазақшаландыру мәселесі қоғамда қызыл талқылауда жүргені белгілі. Яғни елдегі азаматтардың біразы тектеріндегі ов, еф қосымшаларын алып тастау керектігін сөз қылып жүр. Мұны облыстық мәдениет басқармасының тілдерді дамыту аномастикалық бөлімінің мамандары да құптап отыр. Осы ата текті ауыстыру бойынша кімдерге жүгіну керек сол туралы біраз мәліметтер беретін. Жалпы өзге аудандарда осы бағытта қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр сол туралы аномастика саласында жүрген мамандарға бір жағынан тәжірибе алаңы болсын деген мақсатпен жүргізіп отырмыз. Семинар ұлты қазақ азаматтарының тегі мен әкесінің атының жазылуын тарихи дәстүрге сәйкестендірейік тақырыбында өтті. Жалпы ел көлемінде өз балаларының аты жөнін қазақшаландыру айрықша қарқын алып келеді. Оған бірден бір дәлел Самар ауданының тұрғындарының қарекеті. Қазіргі таңда өзіміздің ауданымызда Самар ауданы құрылғаннан бастап, былтырғы жылдан бастап 30 бала дүниеге келетін болса, соның 20 баласы қазақи нақышта және ұлы қызы деген атасының әкесін тегін алып жатыр. Ол өз еріктерімен, оның 8 ұл бала және 12-сі қыз бала. Осылай жаңадан өз еріктерімен, өз қалауларымен ата-аналары қазақи нақышта және аттарын, балаларын аттарын қызы ұлы деп қойып жатыр. Ол өте қуанатын жағдай. Сала мамандары болашақта аты жөні алақұла ұлтқа айналмауымыз үшін бұл бағытта атқарылуы тиіс жұмыстарды кейінге қалдырмауымыз керек дейді. Кім болса да тегімізге қарап ұлтымызды тануы қажет деген пікірде. Медет Жұмабай, Мақсат Неғметов, Алтай Ақпарат.